Баршаңызға сәлем. Бүгін үй жағдайында бургер дайындайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Нағыз фастфуд дайындайтын жерден де дәмдірек болып шығады. Үйіңізде міндетті түрде дайындап көріңіздер. Алдымен жібітілген фаршымызға тұзымызды, бұрышымызды және де мен әрдайым осындай роллтың специйін қосып, жақсылап барлығын араластырып дайындаймын. Котлеттерімізді весыйға бөліп, барлығы бірдей болу үшін бөлшектеп дайындап алдым. Одан кейін осындай пергамент қағазына котлеттеріміздің формасын дайындадым. Қолыммен осылай дайындап, жіп-жіңішке етіп дайындап аламын. Одан кейін оны морозильникке бір жарты сағаттай уақытқа қатыратын боламын. Сол кезде пісірген кезде өте ыңғайлы котлеттеріміз шашылып, немесе жаңа бөлініп кетпейтін болады. Қатырып алғаннан кейін өте ыңғайлы болады пісіргенге. Және де міндетті түрде жіңішкелеу етіп дайындаңыздар. Толықтай пісірген кезде толықтай пісуі үшін. Мінекей барлығын дайындап шығамыз. Сіздерге кеңес етемін. Менің отбасыма прям қатты ұнады. Балаларыма қажет емес, ұнатпайтын заттарын салмай жасап бердім. Отбасыма барлығына прям қатты ұнады. Дәмі деген кәдімгі бургерлердің дәмінен аспаса кем түспеді. Одан кейін булочкаларын осылай барлығын табаға қуырып дайындап аламыз. Себебі табада қуырылған кезде одан сайын дәмдірек болып шығады. Немесе грильницада пісірсеңіздер де болады. Ал булочкалардың рецепті менің каналымда бар, толық пісіру жолы. Қарасаңыздар болады. Мінекей котлеттерімізді морозильниктен алғаннан кейін өте ыңғайлы осылай табада кішкене май құйып пісіріп алатын боламыз. Бетін жауып пісірген жақсы, майы шашырамайтын болады. Табаңыз үлкені болғаны ыңғайлы. Менде осындай таба болғандықтан бір-бірден пісірдім. Мінекей екі жағын толықтай пісірдім. Және де міндетті түрде котлеттерді дайындаған кезде үлкендеу қылып жасаңыздар. Себебі пісірген кезде осындай кішкентай болып қалатын болады. Соусын дайындау үшін майонез бен кетчупты араластырамыз. Және де горчица қосатын боламыз. Шай қасықпен бір қасық горчица қосамыз. Мен осы жолы қоспадым, себебі балаларым жетім болғандықтан оны қоспадым. Одан кейін мінекей барлығын дайындап алдым. Листья салатамды және де бургерге арналған сырымды, плавленный қияр жуа және де помидорымды барлығын кесіп дайындап қойдым. Мінекей осылай алдымен соусты жағып, одан кейін листья салатасын, одан кейін жаңағы котлетімізді және де помидор қиярымызды жуамызды жақсы көретін нәрселеріңізді ортасына салсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады, әрі оп-оңай жасалады екен. Міндетті түрде жасауға кеңес етемін. Отбасыңызға кешкі асқа жасап берсеңіз болады. Шамалы өзгеріс енгізіп мен кешкі асқа жасадым. Мен отбасыма барлығына қатты ұнады. Жолдасым тіпті екі бургер жеп алды. Дәмді болған екен деп қатты ұнады барлығына. Міндетті түрде жасап көріңіздер, ас болсын. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз достар. Назарларыңызға рахмет.